Дәл осы күні ұлттық құндылықтарымыз ерекше ұлықталды. Сондай-ақ Наурыз мерекесін тойлау әлі де жалғасын тауып жатыр. Ендеше бірге тамашалайық. Наурыз жылдың алғашқы күні деген мағынаны білдіреді. Яғни Наурыз халықтың қалың қыстан аман есен шығып, жаңа жылды қарсы алу мейрамы. Қазақ халқы ауыл ортасына ақ орда тігіп, өнерпаз қыз жігіттерді жинаған. Аталмыш мейрамды 3 күннен 9 күнге дейін, тіпті 1 айға дейін де жалғастырып тойлаған. Әр күні үйден қонақ арылмаса, жыл бойы абыройымыз артып, ырысымыз молаяды деп сенген. Қазіргі таңда да бұл үрдіс жалғасын тауып келеді. Жиылған қауым дастархандағы астан дәм татып, ән мен биден шашу шашылады. Ұлыстың ұлы күнінде көріскен жандар бір-бірін құшақ жая қарсы алып, жүрек жарды ақ тілектерін жаудырады. Құрметті қазақ елі, ұлыстың ұлы күні, Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Елімізде амандық, бейбітшілік заман болсын дейміз. Мынау Алатау дәстүрлі өнер театрының алдында керемет әртістеріміздің Алатаудың керемет концерт өтті. Халық пен халықтың ықыласы ерекше болды. Әртістеріміз бен халық бір-бірін сағынған. Сондықтан осындай үлкен тойымыз көп болса екен деп тілейміз Алладан. Ауру жоқ болып, елімізде бейбітшілік заман болып, той тойлана берсін. Аман болыңыздар. Ағайын туған армысың, төрт көзің түгел бармысың деп бүгін керемет. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі құтты болсын. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын деп айтқанды да сағынып, мінекей сағына жеткен керемет көктем мерекесі, мұсылмандар мерекесіне аман есен төрт көзіміз түгел жеткенімізге Аллаға шүкір деп айта отырып, барлықтарыңызға қуаныш құтты болсын демекпін. Наурыздан Наурызға аман есен денсаулықтың арқасында, бала шағаның арқасында жете берейік. Наурыз мерекесі құтты болсын. Наурыз жаңарудың, жаңа өмірдің бастауы. Осы күні барша жұрт өкпе реніштен арылып, көңілдегі кірді жуып шайған. Араздасып қалған әрбір жан төс қағыстырып, жаңа күнді жылы леппен бастаған. Бір-бірін мейман етіп, ара қатынасты дұрыстауға ниет еткен. Наурызды тойлауға халықтың бір орынға жиналуы да ауызбіршілікті нығайтып, тұтастықты бекітуге тырысу іспеттес. Ұлыстың ұлы күні тек жақсы сөз, ойлы әңгімелер айтылған. Бір-біріне Наурызда ақ тілектерін арнаған. Ұлыстың ұлы күнін тойлауға бұл жерде балапандарымыз да жүр екен. Қазір ақ тілектерін алып жүрейік. Сәлеметсің бе Наурызыңмен? Сәлеметсіз бе? Сіздің де Наурызбен. Барлығын Наурызбен құттықтаймын. Наурызыңыз жақсы болсын. 22 Наурызбен. Біздің елімізде тыныштық болсын. Құрметті қазақ халқы, сіздерді осы келіп жеткен Наурыз күнімен шын жүректен құттықтаймын. Әрқашан тәуелсіздік болып жүре берейік. Батаменен ел көгерер, жаңбырменен жер көгерер деген халқымыздың әр мереке мейрамы бата тілексіз өтпеген. Бата ақ ниетпен шынайы тілектің ұштасуы. Әсіресе күн мен түннің теңеліп, жер дүние жаңарған Наурызда естіген лебіздің орны ерекше. Осы орайда ұлттың ұрпағы, балалардың батасы қабыл болсын дейміз. Ала биін құлындап, Алатаға симасын. Қара биін құлындап, Қаратаға симасын. Ең алын той болсын, қоран толы қой болсын. Қазанында қайнаған кілкілеген май болсын. Айып тұрсын оғынан, күні тұрсын оғынан. Амине басын, сен осып кетпесін дәулет қасына.